Газет алғаш рет ашылар алдында белгілі журналист Әділбек Қаба мені жұмысқа шақырып еді. Расын айта керек, сол кезде біздің бәріміздің ойымызда үміттен гөрі күдік басым болды. Өйткені бір газет ашылып, бір газеттің жабылып жатқан уақыты ғой, қиын қыстау кезеңде. Сол кезде біз келіп алғашқы газеттің жобасы жасалған кезде бірінші кезекте ұнағаны бұл газеттің дизайны болды. Сол кезде газетке бас редактор болған Серіктің, бас редактордың орынбасары болған Әділбек Қаманың осы газеттің аяғынан тік тұрып әрі қарай дамып кетуіне зор ықпалы болды. Ең бастысы газетті ашуға негіз қалаған Ерланның, Бекхожинның еңбегі ұшан теңіз. Сол кісілердің еңбегі жанды деуге болады. Газет алғашқы күннен өте өткір сын мақалалар берді. Сонысыменен құнды болды. Алғашқы күннен өзінің дизайнымен, көркемділігімен, бояуымен, қанықтылығымен және ішіндегі әрбір материалдардың құндылығымен жұрт жүрегіне жол тапты. Алғаш рет кешкілерге түскенде сол газетті алып таңғала қызығушылықпен барып, іле-шала соған жазылып, оқырман болған адамдар жүздеп, мыңдап саналды. Осылайша айқын ақпарат айдынында өзін айқындады. Бұл енді қазақ қауымының қуанышы деуге болады. Өйткені жаңа газеттің жаңалығы көп еді. Сол жаңалық жұртты жақсылыққа жетеледі. Өз басым осы газетке келгеніме өте қуаныштымын, ризамын, тағдырыма ризамын, Аллаға ризамын. Жолдастарға, осы газетке шақырып сенім артқан азаматтарға мыңда бір рахмет. Міне, содан бері 13 жыл артта қалып барады. Біздің қуанатынымыз, осы 13 жылдың ішінде айқын газеті өз орнын жоғалтпады. Басқа газеттер жабылып жатқан тұста да бұл газет өзінің бір қауқары мықтылығыменен, сөзі өткірлігіменен, жеделдігімен, журналистерінің әбжілдігіменен тамаша, жақсы дүниелерді өмірге әкелді. Жұрт қызығып, құнығып оқитындай деңгейге жетті. Қазір біз міне президент сыйлығының лауреаты Нұртөре Жүсіп басқаратын ұжым жұмылған жұдырықтай болып, бір үйдің баласындай болып жұмыс істеп жатырмыз. Осының бәрі ел игілігі үшін, халық үшін деп ойлаймыз. Сіз біздердің жанымызда қалғандарыңызға, жадымызда қалғандарыңызға, тұрақты оқырман болып қалғандарыңызға мыңдар рахмет. Баршаңыздың отбасыңызға амандық, бақыт, береке тілейміз. Бүгін айқын республикалық қоғамдық саяси газетінің жарық көріп келе жатқанына 13 жыл болды. Осы 13 жылда айқын газеті апталық газеттердің жарты ғасырда, яғни 50 жылда жүріп өтетін жолын жүріп өтті. Тіпті онан да асып кеткен болуы мүмкін. Міне бұл журналистердің жанкешті еңбегі, маңдайының теккен төрі. Осы теккен тердің арқасында айқын газеті медиа нарықта өзінің орнын айқындады, мықты орны бар, халық сүйіп оқитын үлкен іргелі басылымға айналды. Айқын газеті оңайлықпен дүниеге келген жоқ. Сол кезде, алғаш ашылған кезде журналистер ақ тер, көк тер болып жұмыс істеді. Өйткені облыста тілшілер болмады. Сондықтан жанталасып, қолымызға қалам алып, күнделікті жаңалықтардың барлығын өзіміз жазатынбыз. Қаламымыз құрғамайтын. Сол кезде шыға салысымен, мысалы, көктөбе көшкелі тұр деген секілді елең еткізетін тақырыптарды қозғап, бірден айқын елең еткізді. Осындай газеттің бірден үлкен бәйгенің ілесіп кеткеніне оқырмандардың сол кезде таңғалғандар да бар. Оны өздері де айтып жатты, өздері жазып та жатты. Оған біз бәріміз куәміз. Міне айқын газеті кезіндегі жасалаш секілді мықты журналистердің ұстаханасына айналды деуге болады. Қаншама журналистер осы газеттен түлеп, қанат қағып, басқа да іргелі басылымдарда жұмыс істеп жатыр. Айқын газетінің туған күнімен құттықтаймын.